Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, qadrdan zamonlashlar. Har qachonda inson minnat etuvdan xaslar jalqpoq kerak. Sebebi minnat etu uquvi adamni shiniqtiradi, ruhiy bay bo'luvin ta'minlaydi. Соның менен бірге өмірге жасауға деген ықласын арттырады. Біздің һәр бір күніміз тынымсыз әрекетлер менен толы. Бұл ұмтылыслар келешекке сенімді көз таслауға, батыл қадамдар менен бақыт жолын жарататығымызды ескертеді. Демек, қадірлі тамашагүйлер, һәмеше сіздерді ұлы дөретушілік күтпекте. Бұл жолда үміт жолдасыңыз болсын деген тілектеріміз менен көрсетуіміздің нәубеттегі санын басылаймыз. Мархамат. Тарих үшін аз ғана уақыт болып көрінгені менен жылдар аралығында дүния жүзінде әсірлерге татырлық бір қанша істер әмелге асырылған. Соңғы дәуірлерде естіп атырған көп қана мағлұматлар базыда инсанларды ақылға ұғырас келмейтұғын дәрежеде таңландырып қояды. Мәселен, дүнияда құрылысы, жайласу тәртібі һәм түрлі қолайлықтары менен диққатты тарта тұрған имараттар, һәр қилы әжайып техникалық бұйымдар сол дәуірде үлкен жаңалық болған тарихи ашылулар. Ойлап қарасақ, бұл күлдер тарих бетлерінде мөрленген. Демек, нәубетті ұса атамадағы рубрикамызға береміз. Мархамат. Біз рубрикамыз арқалы тарихта жүз берген уақиялар белгілі сәнелер менен таныстыруды давам етеміз. 12 январ күні Америка Құрама Штатларында фармацевтлер күні, Түркменстанда болса Еслеу күні. Француз шайыры һәм әдеби сыншысы Шарль Перроның туылған сәнесі де 12 январ. Ол 1628 жыл 12 январда Париж қаласында дүнияға келген болып, Перро ертекші жазушы болған. Оның ең дәстепкі пародиялы дастаны «Троя дьюалы» жазушының француз әдебиятында тұтқаны орны Анам Густина Банудың ертеклері топлама менен белгіленеді. Перроның шығармалары француз әдебиятында ертектің әдеби жанр болып рауажануында қосқан үлесі айрықша. Аға інілі Гриммлер, Ганс Кристиан Андерсен сияқлы ертекшілер тарапынан оның дөретушілігі дауам еттірілді. Етік киген пішық, көк сақал ертеклері тикарында опера һәм балет спектакльдері, бірнеше вариантта мультфильмдер, экран һәм сахналық шығармалар болып халыққа ұнам етілген. Шарль Перро 1703 жылы 16 май сәнесінде дүниядан өтті. Әдебиет әлемінің өзіне тән дүниясы, құяшы, жер жаһанды шарлаушы құбылысы бар. Инсан кеуліне айдын жол сілтеуші, мехір мұхаббат тұйғыларын байытушы, құдіретлі күш міне осы әдебиет майданынан нар алады. Бұл сырлы сезімдер ішкі тұйғылар менен тұтасып, поэзия ықыласпентлеріне жетіп барған қосқылар, инсанға сырлас. Әсіресе ана, уатан, туылған жерге болған мехір мұхаббат һәр бір дөретушіге ілхам еш бағышлайды. Біздің көрсетуіміздің нәубеттегі мейманы, фидакарана қызметлері үшін ордені иесі, алым һәм шайыр Өсербай аға әлеуіп. Ассалому алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Қош келіпсіз. Әр қандай көзқарас белгілі бір нәрсеге тікарланып жүзеге келеді. Бұның үшін белгілі бір дәрежеде түсінік, білім һәм сала болуы керек. Осы орында Өсербай аға бізде сұрау бар. Ватанға болған садықлық, сүйіспеншілік сезімдері бізде қалай қалыптасады? Бұл отанға садықлық, отанды сүйушілік сезімі адамдағы түсініктер осы ақындағы. Бұл өз халқының тарихын жетік білуменен байланысты қалыптасады. Қанша дәрежеде өзіңнің халқыңның өтмістегі көрген қиыншылықларын, өтмістегі басынан кешірген жақсы күндерін, ямаса бір ауыр күнлерін қанша дәрежеде жетіп білсең, өзіңнің халқыңның тағдырын сонша дәрежеде терең ойлайтұғын бір сезімдерге ие боласаң. Мәселен,
отанымыздың тарихын, халық тарихын не үшін үйренеміз? Со сезімлер жәрдемінде өзіміздің отанымызды, халқымызды, елімізді сүйуіміз үшін үйренеміз. Отан деген сөздің мәнісі бұл жасаватқан орталық, мәкан деген араб сөзіне келіп шыққан деп алымлар айтады. Со отан һәр бір жасаватқан мәкан ямаса, адамлардың емін-еркін жасауы, өз алдына қауым тайпы ертедегі дәуірлерде, өз алдына қауым тайпы болып қалыптасуларын тәмінлейтұғын үлкен мәкан. Осы мәканда адамлар өсіп өнеді, адамлар өзінің ата-бабаларын осы мәканда арқалы біледі, һәм өзлерді өзінің әулетлерін осы жасаватқан орталықта қалыптастырады. Бұл орталық, адамдағы қандай болса да сезімдерді сол жасаватқан мәкәнінде жүзеге қатынаста болған сезімдерді пайда етеді. Бұл сезімдер жәмиеттілік, экономикалық аравазылану менен біргелікте аравазыланып, жетілісіп отырады. Отан түсінігі де тек аймақты сүйу емес, қазіргі уақытта бұл отан түсінігі едәуір дәрежеде қомланды. Ямаса жан-жақлама қамтитұғын оның масқаралары бар. Отан түсінігі бұл үлкен киелі түсінік. Бұл отанға, отанның халқының тарихын бағана айтып өткендей, халқының тарихын өтмешін жетік білсең, сонша дәрежеде өзіңнің отаныңа сүйіспеншілігің, отаныңа садықлығың, отаныңа бір пидайы болушылығың қалыптасып шығады. Демек, біз отанымыз тарихын, міне осы отанымыз сол елде гүлдеп жасынауы үшін қызмет етіп келген азаматларымыздың тарихына назар аударсақ, отанға болған сүйіспеншілігіміз және де артады екен. Біз сіздің білдірген пікірлеріңізден соны ұқсақ болады. Өсербай аға, осы орында отан деген ұлы түсінік пенен миллилік арасындағы тығыз байланыстар хақында айтып берсеңіз. Отан миллит пенен тығыз байланыстар. Мәселен, біз Қарақалпақ халқы өзіміздің отанымызға иеміз. Қарақалпақ милеті, һәр бір милеттің менің түсінігімде өзінің отаны болады. Міне осы Қарақалпақ халқының отаны осы біздің жасаватқан әзіргі аймағымыз. Отан һәм милет екеуі бірін-бірі толықтыратұғын, бірін-бірі мазмұнластырып баратұғын түсініктер. Отансыз, милетсіз ол қиын жағдай халықшында. Мен енді осы милетті де, отанды да бір түсініктірек етіп айтуым үшін өзімнің ұсақында жазған қосықларымды оқып берсем, тап көңілімдегі пікірлерімнің барлығын баяндаған болар едім. Демек, сіз дөретуші инсан сипатында өз пікіріңізді өзіңіз дөреткен қосықтарменен дәлелдеп бермекшісіз. Мархамат, қосықтарыңызды естиміз. Рахмет. Мархамат. Рахмет. Миллет деген киелі зат, бұл атаң, бұл анаң ғой теуге сөз таппаған, ата-анаң жасаған жер бұл отан, тамған жер бұл бабалардан кіндік қан. Миллет деген ата-баба рухы, сақланған халық, өз алдында тілі бар, халық ішінде тарихы бар, өз тұрқы, миллет өзіне тартып тұрар әті бар. Миллет ісі қастерлі зат адамға, хазіреті ана мехріндей мехрі бар. Миллет нәзік тартып тұрар қан-қанға, сен миллетке миллет саған ахузар. Миллетің бұл сенің барың, жұрт таныр. Миллет сені ардақлайды әлпешіліп, ағып тұрған денеңдегі қан-тамыр жүрегіңді ұрғыздырған елім деп. Аттын жаяр өз миллетін танытар, даң келтірер алымлар, һәм шайырлар. Миллет рух киелі зат, намыс ар, бұнда халықтың тағдыры бар, жаны бар. Жасар миллет елі менен бір күліп, үмітлерін арса білген зор ұлға, маған бәрхә милли сезім, милли рух жігер берер Қарақалпақ болуға. Елім менің ада болмас кең дала. Елім менің ада болмас кең дала, поездаман, театрман жол алып, үлкен кіші кездеседі көп қала, қиялайман, ойланаман сер салып. Мал жайылған далалықлар көз тартар, үйлер шығар,
жарасықлы жайласқан, тіршілігі берекетті аңлатар, жанға жайлы нұрлы құяс, кең аспан, зулар пойыз әтрапынды шарлайман, қуырылса да жер танабы таусылмаз, таулар, сулар, табиятты барлайман, кеулімде сүйіспенлік зор ықлас. Тыныш өмір, тіршілікті үйлерді айт, терезеден шырақлары көрінген, жолаушыға бұндай пұрсат келмес байт, ләзет алып, ешіп тұрман елімнен. Қуандырар қалқ тұрмысы төрі кең, дәулет қонған тоқ өмірі кеуілі, осы үйлерді дізбек-дізбек көрінген бақытлы адамлар жасай тұғындай сезілді. Өсербай аға, бізде әжейіп сол пікір бар. Міне осындай сіздің қосықларыңызды тыңлап отырған әр қандай жас өзін сол елдің хақиқи азамат сипатында ватанға болған сүйіспеншілігін еледе артқан сезсе керек. Өсербай аға, мінекей сізді шайыр сипатында да, алым сипатында да сол қалеміңіздің ұшы қайтпасын деп тілеп қаламыз. Өсербай аға, сізді жақынласып келатырған 14-ші январ Отан қорғаушылар күніменен шын жүрегімізден құттықтап қаламыз. Телетамаша көрерменге, халқымызға деген кеулігіңіздегі жақсы тілектеріңіз болса, мархамат айтсаңыз болады. Отанның бір мұхаддес адамның жанын беретін дәрежедегі бір мәкен екендігін мен өзім көрдім. Сіздерді қосқыларымда да баяндағанмын. Осы отанды қорғау, отанды әдөлеп сақлау бұл әр бір сол отанның азаматының парызы һәм қарызы деп ойлаймын, түсінемін. Жақынлап келатырды отан қорғау күні, еліміздің ата-бабаларымыздан қалған үлкен батырлар бізді көп болды. Мәселен, Ерназар биден, басқа да көп халық қаһармандарынан театрған дәстүрлер дауам етіп, қазіргі уақыттағы жастарымыз, қазіргі уақыттағы отан қорғау қызметінде жүрген отандастарымыз лайым бұл байрам бір жақсы байрам болсын, байрамды жақсылап өткерсін, бұл байрам құтлы болсын, әмде отанды сүйушілік, отанды қорғаушылық сезімдері және де кеулерде, жүректерде терең сезімдер менен бекемленіп орын ала берсін деп тілек тілеймін. Рахмет Өсербай аға, міне сол алым сипатында, міне халқымыз үшін бұдайы қызмет етіп қала берді, дүретуші инсан сипатында. Қалеміңізден дүреген әжайып шығармаларды замаласыларымыз бенен біргелікте бар қолап бөлісіп жүруіне себетсін. Дүретушілік жұмысларыңызда табыслар тілейміз. Рахмет Айналайын, рахмет. Студиямызда мейман болғаныңыз үшін өз миннетдаршылығымызды білдіріп қаламыз. Рахмет. Жұмыстарыңызда табыстар тілейміз. Рахмет, рахмет. Ескі тал бесіктен басланған дүниям, саған ешбір гіне қылмай сүйемен, бір күн қарындасым, бір күні анам, отан кімлігіңді білмей сүйемен. Хақиқатында да оны қырағылық пенен қорғап отырған азаматларымызға, отан қорғаушыларына деген алғысымыз көп. Біздің мейманымыз Қарақалпақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Құқық бұзарлықлар профилактикасы басқармасы аға инспектор капитан Байжанов Бабылды студиямызға мұрат еткенбіз. Ассалому алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Қош келіпсіз. Ассалому алейкум. Дәстеп сізді жақынласып келатырған 14-ші январ отан қорғаушылар күніменен шын жүрегімізден құттықтаймыз. Рахмет. Өзіңізге де байрамдарменен. Тынышлық, татулық бар жерде, абаданшылық, жетістіктер де болады. Міне бұндай қызметте ішкі істер органдарының қызметтері оғада үлкен. Міне осындай қызметте алып барылып отырған, әмелге асырылып отырған жұмысларыңыз хақында айтып берсеңіз. Дұрыс айттыңыз, тынышлық, татулық, бұл бейбаға байлық, тынышлық, татулық бар жерде өсу, рауажылану болады. Осы тынышлықты сақлауда бұқаралардың қауіпсіздігін тәмінлеу, низамның бәпілерін қорғауда, жәмиетлік тәртіп сақлауда ішкі істер органдары қызметкерлерінің жұмыслары салмақлы деп ойлаймын. Осы ішкі істер органдары қызметкерлері осы жұмысларды әмелге асыруда кеште кеш, күндізді күндіздемей, өздеріне жүкілетілген уазипаларды шын кеуілден атқарып келмекте. Президентіміз өз жұмысларын басылған жылдардан-ақ ішкі істер органдарына айрықша ытыбар беріп, бірінші нәубетте ішкі істер органдарының норматив құқи базасын беккемлеуге ытыбар қаратты. Бұның айқын мысалы 2016 жыл 16 сентябрь күні ішкі істер органдары хаққындағы низамының қабылдануы. Соныңмен бір қатарда 2017 жылы 10 апрель күні Өзбекстан Республикасы президентінің
ішкі істер органдары жұмысларының нәтижелігін асыру, жәмиетлік тәртіп сақлау, бұқаралардың құқығын, еркінлігін, низамлы мәпілерін сенімді қорғауда олардың жауапкершілігін асыру һәм күшейттіруге қаратылған шара әлежер хақындағы парманның қабыл етілгенлігі бұл тараудағы жұмыслардың жаңа басқыштағы механизмменен әмелге асырылуға себеп болды. Бұл парманның қабыл қылынуыменен бір қатарда ішкі істер органдарындағы барлық тарауларда һәр бір тарауда өзінің функционал вазипаларын белгілеп беруші қарарлар қабыл етілді. Осының ішінде 2017 жылы 18 апрель күні ішкі істер органдарының құқық бұзушылықтар профилактикасы бөлімшелері жұмысларын түптен шөлкемлестіру хақындағы шара әлежер хақындағы қарар қабыл қылынды. 28-96 саналы қарары. Бұл тек қана ішкі істер органдарының норматив құқықи базасын бекемлеуге емес, бәлкім олардың социалдық, материалдық жақтан қорғауға да айрықша ықпал берді. Атап айтқанда 2017 жылы 20 апрель күні ішкі істер органдары таяныш пункті профилактика инспекторларының қызметлік тұрақ жайлар менен тәмелеуге қаратылған шара әлежер хақында қарары қабыл етілгенлігі бұл республикамыздағы һәр бір аймақта мәхәллелерде профилактика инспекторлары үшін өзлеріне бекітілген хакімшілік аймақларда тұрақ жайлары менен тәмелленді. Бұл өз нәубетінде профилактика инспекторларының сол аймақтағы тынышлықты тәмелеу, яғни айтқанда бұқаралардан келіп түскен һәр бір шақыру, хабар, хадиселерді өз уақытында шешуге қаратылған. Осы реформалар нәтижесінде, яғни айтқанда реформа ішкі істер органдарында өткерілген реформаларды 2017 жылы басылған болсақ, 2017 жылға қарағанда жинаятшылық 31.2%-ға кемейген болса, 2018 жылға қарағанда 4.98%-ға кемеуіне ерісілді. Яғни айтқанда, тикарға мақсатымыз аймақларда, мәхәллелерде ұлыма жинаятлардың алдын алуға үлесімізді қосу. Міне бабыл жинаятшылықтың алдын алу тикарға вазипамыз деп айтып отырсыз. Сол қазіргі күнде жаслар жәмиеттің тірегі есепланады да. Сол жаслар менен істесуде қандай жұмыстар әмелге асырылып жатыпты? Солар туралы айтып берсеңіз. Жасларға қаратылғанда бірінші нәубетте жасларды жаман әлеттерге беріліп кетуінің алдын алу. Олар тарапынан жинаятшылық, құқық бұзушылықтың алдын алуға қаратылады. Біздер бұл тарауда ішкі істер органдары бұқаралардың өзін өзі басқару органы, Хаял қыздар комитеті, жаслар ауқамы, Нұрани қоры, сонымен бірге басқа да білім беру мекемелерімен біргелікте бір қанша ләжлер әмелге асырылып жатыр. Атап айтқанда, жаслар тарапынан һәм де жасөспірімдер тарапынан жинаятшылықтың алдын алуға міне һәр пешенбі құқық бұзушылықтар профилактикасы күнінде тәрбиесі ауыр жасөспірімдер һәм де жаслар менен жеке тәртіпте профилактикалық жұмыстар алып барылып жатыр. 2018 жылы 24 декабрь күні Өзбекстан Республикасы президентінің жәмиет қауіпсіздігін тәмелеуде нәтижелігін асыру бойынша қосымша шара әлежлер хақындағы 40-75 саналы қарары қабыл қылынды. Бұл қарар менен аймақлардағы профилактика инспекторларына жәмиетлік тәртіп сақлау бойынша жәрдемшілері лауазымлары енгізілді. Осы енгізілген жаңа лауазым сол бір аймақтағы жаслар менен істесу, яғни айтқанда жасөспірім һәм жасларды қадағалап бару, олар тарапынан құқық бұзушылық һәм жинаятшылыққа қол ұрмауы һәм де осының нәтижесінде мәхәллелерде ішкі істер органдары жаслар ауқамымен біргелікте пыдайы жаслар патруль топарының шөлкемлестірілуі, яғни айтқанда 18 жастан 30 жасқа шекен болған жәмілеспеген жаслар арасында ішкі істер органдарына яки әскери қызметте болуына қызығуы болған жасларды пыдайы жаслар патруль топарына ағза етіп қоймақта. Бұл пыдайы жаслар патруль топарында олар өздерінің аймағында 100 сағат қызмет етіп, яғни айтқанда
сол аймақта жәмеетлік тәртіпті сақлауда профилактика инспекторына жәрдемлесу, ішкі істер органдарына, әскери қызметке, һәм де жоғары оқу орындарына талабан қызығушы жасларға бағдарлама береді. Осы жұмыслардың барлығы сол жасларды келешекте жетік инсан етіп тәрбиелеуге қаратылған. Жоғарыда айтып өтілген бұл бағдарлама сол ПДИ жаслар патруль топарындағы жасларымызды өздері қызыққан, мысалы, ішкі істер органдары болсын, әскери қызметте болсын, жоғары білім беру оқуларына болсын, бағдарламалар оларды жеңілдіктер береді. Міне бүгінгі әзірлеп сәлбетіңіз үшін рахмет. Күнімен сол 14 январ отан қорғаушыларының азаматтық істері хақында айтып беріп отырсыз. Осы 14 январ отан қорғаушылары күніне арналған әжайып байрам тілектері болса, мархамат, бүгін сізде имканият бар. Самаласыларымызға әжайып байрам тілектерін тілесеңіз болады. 14 январ отан қорғаушылар күні. Осы байраммен барлық отан қорғау жолында өздерінің қызмет вазипаларын шын кеуілден атқарып отырған отанасыларыма, отанды қорғауда өз үлесін қосқан, һәм де үлесін қосу ниетінде өсіп кеатырған жасларымызды со байрам менен шын жүректен құттықтаймын. Олардың шаңырағында тынышлық, татулық, бақыт тілеп, тек жұмысларында алға ілгерілеушіліктер тілеймін. Рахмет, Бабыл, қымбатлы уақытыңызды бөліп студиямызда мейман болғаныңыз үшін өз миннетдаршылығымызды білдіреміз. Машақатлы һәм жауапкершілікті жұмысларыңызда тасқын табыстар тілеп қаламыз. Аман бол. Сау, саламат бол. Рахмет. Жаслықта алынған тәлім тәрбия инсан үшін өмір бойы қызмет етеді. Солықтан да уақытында жасларға жол жоба көрсетіп, ықлас қойған бағдарына жөнелтіре алсақ, ертеңгі бақытлы келешекті жаратқан боламыз. Дұрыс айтасыз, біздің нөбеттегі мейманымыз да міне осындай талапшаң, әрекетшең жаслардың бірі. Әжінияз атындағы Нукс мемлекеттік педагогикалық институты педагогика факультеті студенті Тұрсынбай Ильясов бүгін студиямыздың мейманы. Студиямызға қош келіпсіз. Тұрсынбай, міне талапшаң студентсіз. Дөрітушілік жұмысларыңыздан да аз кем хабарымыз бар. Бір қанша жетістіктерді сол жасларымыздың бірі сипатында қарсы алғансыз. Бүгінгі күнде елімізде жасларға болған іті бар. Қала берді, олар үшін жаратылып отырған бір қанша имканиятлар бар. Бүгінгі күнде осы жаслар арасында қала берді, өзіңіздің жетістіктеріңізде қандай жаңалықтар бар? Хақиқатан да бүгінгі күнде мемлекетімізде біз жасларға үлкен іті бар, қамқорлық жаратылған. Міне осы имканиятлардан мен де үнемлі пайдаланған халда бүгінгі күнге шекем көплеген жетістіктерге ерісіп келмектемін. Солардан 2019 жылы өзімнің ең дәстүрлі тұңғыш балалық таңсайман атамасында қосықлар һәм прозалық шығармалар топлам Қаралпастан баспасында баспадан шықты. Бұдан басқа да міне осы жылы 2019 жылы көплеген республикалық, яғни Өзбекстан көлемінде көплеген конференцияларға қатынасып, жақсы нәтижелермен қайтуға ерістік. Атап айтатын болсам, июль айында Қаралпастан республикасында болып өткен аймақтық жастар конференциясында, август айында Хорезм уәлаятында өткізілген сол аймақтық жастар конференцияларында белсене қатынасып, арнаулы сертификат пен сыйлықтарды бақытына мәйәсар болдық. Бұдан кейін Ташкент қаласында сентябрь айында Азия жастары конференциясы болып өтті. Бұл конференция тек қана Өзбекстан республикасының барлық уәлаятларынан емес, балқы қоңсылас Қырғызстан, Қазақстан республикаларынан да делегаттар қатынасты. Һәм бұл конференцияға біз проект іздеп шықтық. Яғни экология бағдары бойынша өзіміздің проектімізді алып шықтық. Конференция жұмағында біз іздеп шыққан проект жеңімпаз деп табылды. Һәм арнаулы диплом, кубок, сонымен бір қатарда 5 миллион сом пул мүкафатына, сол пулдай сыйлықтарды бақытына да мәйәсар болдық. Командамызбен әлбетте біз бұл берілген пул сыйлығын өзімшісін емес, бәлкі мехрибалық үйіне сол сауға сыпатында өткеруге ерісті командамызбен біргелікте. Бұндан кейін сентябрь айының ақырында Ташкент қаласында және халықаралық бесілер ауқамы конференциясы болып өтті. Бұл конференцияда да арнаулы сертификат пен сыйлықтарды өзімнің махалаларыммен қатынастың белсене. Сентябрь айында Самарқанд уәлаятында 5D форум, яғни бүгінгі күнде президентіміздің 5 бастамасы бар, ахметлі міне осы бойынша республикалық жастар форумы болып өтті. Бұл форумға Қаралпастан делегациясының сардар сипатында қатынастық. Форум жұмағында Қаралпастан делегациясы бірінші орынды иеліп, арнаулы кубок, сертификаттар мен жақсы нәтижемен қайттық. Ең қуаныштысы жыл жұмағында жыл студенті 2019
Республика таңдауының институт басқышында жылдың ең бастамашы студенті номинациясы бойынша жеңімпаз деп табылдым. Хам 1,5 миллион сом пул мүкафаты мен, пул сыйлығы мен сыйлықтандым. Әлбетте бұл бізге біз жастарға қаратылған айне этибардың және бір көрінісі десек те болады. Не бірқатар сол конференцияларда, бірқатар ұшырасуларда айтып өтіп отырсыз. Әлбетте сіз айтып отырған сол жаңалықтарды біз де Қала Хабар құралары арқылы сол жаңалықтардан хабардармыз. Енді міне осы орында бізде сұрау туылады. Сол жастарымыз тарапынан, сол жұрт басшыларға, аямаса сол қарқанда конференцияны жүргізушілерге болған қандай да бір жастар тарапынан игілікті бір ұсыныстар болған ба? Аямаса жастарымыз тарапынан ұсынылған ажайып пікірлер болған ба? Хақиқаттан да, хар бір конференция, хар бір ұшырасу сол жастар мапы үшін, жастардың сол елі хам алдына қойған мақсеттеріне бағдарлау үшін шөлкемде сырледі. Хабарыңыз бар, құрметлі жұртбашымыз бенен болған ұшырасуда Қарақалпақстанлы жас талант иесі Нұхау сыйлығының лауреаты Шырас Тұрсынбаев тарапынан сол Қарақалпақстан Республикасында опера мектебін ашу бойынша ұсыныс беріп отырылды. Бұл ұсыныс сол бір ауызда мақұлланды. Бұдан басқа да ұшырасуларда жастар тарапынан көптеген ұсыныстар беріліп отырды өздерінің сол тараулары бойынша. Хамме ұсыныстар сол жақсы ұнамлы нәтижелерменен өз тастығын тауып келмекте бүгін күнге шекем. Демек жастарымыз тарапынан осындай ұсыныстар еледе дауам етсе, әлбетте рауажанулар жетіскерліктер болады. Әлбетте. Жұрт жақсы. Неке Тұрсынбай, сіз өзіңіз көп қана таңдауларға, конференцияларға өзіңіздің мақалаларыңызбен қатынасқансыз. Мақалаларыңыздың тематикасы қандай? Рахмет, өз кішкенелігімнен дөрітушілікпен тұрақылдырды шұғыланып барамын. Міне жоғары оқу орны институтқа қабылданғаннан кейін институт мен үшін хақиқи дөрітушілік орталығын жаратып бере алды. Себебі бүгінгі күнде сол педагогика, психология тәлім бағдарында оқып білім алып отырған болсам, бүгіннің психологы бұл басқа кәсіп иелеріне қарағанда һәр бір айтқан сөзі, һәр бір харекеті басқаша болу керек, яғни ажыралып тұру керек. Соның үшін де бүгінгі күнде сол тәжірибелі амилиатшы психолог болып жетілісіп шығу үшін институтымызда бір қанша ұстаздарым, ілми басшым, психология ілімдерінің кандидаты, доцент Шыңғыс аға Сапаровтан, сондай ақ ұстаздарым Айдын апа Дәуекеева, Гүлстан апа Құдайбергенова, Замир апа Шерімбетова, Зүлфия апа Кличева сияқты ұстаздармен ілми мақалалар, ілми тезислар жазу сырларын тұрақты түрде үйреніп бармақтамын. Бүгін күнге шекем осы институтқа қабылданғаннан кейін 40-қа жақын сол публицистикалық мақалам республикалық газета журналдарда жарияланған болса, бір қанша ілми мақала һәм тезисларым республикалық ілми амели, яғни ілми теориялық конференцияларда тұрақты түрде жарияланып келмекте. Солардан ең ахметтілерінің бірі бұл жақында сол 2019 жыл 16 ноябрь күні Ташкент қаласында Низами атындағы Ташкент мемлекеттік педагогикалық институтында Өзбекстан Республикасында психология ілімінің рауажлануына өз үлесін қосқан белгілі психолог, психология ілімінің докторы, профессор Мухаммад Габдулгалимович Давлетшиннің туылғанына 96 жыл толуы мүнәсебетімен шахста ілми дүния қарасының қалыптасу атамасында ілми теориялық конференция болып өтті. Бұл конференцияға ұстазым Айдын Дәуекеевамен біргелікте ілми мақала жазып қатынастым. Хам сол конференцияға тікелей өзім қатынасып, Өзбекстан Республикасында белгілі психологлар, белгілі ұстаздар, белгілі ілімпаздармен бір сапта тұрып, сол мақаламды додалап, жақсы нәтижелермен қайтып, сертификатпен сыйлықтандық. Бұнда Текарынан сол мақаламызда шаңарақлық мұнасебетлерді беккемлеуді, яғни шақстың қалыптасуындағы орны хам ахметі. Темасынан көріп тұрғаныңыздай, шаңарақ бұл хақиқаттан хам сол баланы шақ сипатында қалыптасуында үлкен бір орны бар. Хар бір соң шаңарақ ағзасының рөлі хам статуслар бар. Егер сол шаңарақтағы әке емесем ананың рөлі, статусы сол жерде бұзылса, яғни осы шаңарақта психологиясында, психикасында ұнамсыз тәсірлер, ұнамсыз нәтижелер жүзеге келеді. Міне осы бойынша Өзбекстан Республикасында бірқатар психологтар зерттеулер алып барған. Міне осы зерттеулерді сол психологтарымыз тарапынан зерттеулерін кең түрде жарытып беруге әрекет еттік бұл мақалада. Неке Тұрсынбай, сол алдымызда тұрған топламда өзім мақалаларым бар деп отырсыз. Бұл кітапта қандай сіздің мақалаларыңыз басылып шыққан? Бұл ілми әмели конференцияда өзімнің мектепке шекемгі болған жастардың есте сақтауының рауажлануы бойынша тезисім жарияланған. Бұнда сол нәрсені
этибар алганбыз. Яны мектепке шекенге болган жаштагы балдардын эсте сактоо, өзү булардын эсте сактоо пластикалык характерге да, өзү кызыгып отурган нерсеге кызыгуучулугу жөнүндө жакшы болот да, һәм эсте сактоо судаурда күчлүү болот. Яны өзү бир косукка, бир такмакка, бир иш-аракетке кызыкса, мен ошо эсте сактоо беккен болот. Сынбай, мен бир катар конференцияларда катнашкан таңлауларыңызды айтып өттүңүз. Мен ошо сиз айтып өткөн таңлаулар аркалы, сол конференция аркалы биз жаштарга каратылып отурган имканиятларды көрөбүз. Кала берди, мен бизди тамашалап отурган тамаша көйлөрүбүздө сол жаштарыбызга деген жаратылып отурган имканиятларды көргөн болсо керек. Солай эмеспи? Албетте, Турсунбай, мынакей сиздин сол минетлериңизди, жумуштарыңызды көрүп, сол жаштарга деген этибарды аңладык. Солай экен, мейман болуп келгениңиз үчүн өз миннетдарчылыгыбызды билдиребиз. Окууларыңызда ташкан табыштар тилейбиз. Рахмет силерге һәм студияга мурат эткениңиз үчүн. Сау, саламат болуң. Тыным билмей алға қарай жылжуын дауым еткен уақыт бізді көрсетуіміздің және бір саны жұмақланып атырғалығын аңлатпақта. Хәр шембі һәм екшембі күнлері біз асығыслық бенен күтіп, дем алысымызды шаңарақ ағзаларымыз бенен біргелікте өткізуді қалеймыз. Қалбымыз бір-бірімізге болған мехір мұхаббатымыз, ытыбарымыз, жағымлы сөздеріміз бенен жасарып, гөздал тұйғыларға бөленеді. Әне ұсындай бір демлерде тыныш тату тұрмысымызға шүкіршілік етеміз. Бүгінгі күнде сіз үшін мазмұнлы болсын деген тілектер менен көрсетуімізді жұмақлаймыз. Келесі көрсетулерімізді және дидарласқанша сау саламат болың.